Оралда қоғамдық орындарда жасалатын қылмыс саны күрт өскен. Ал тәртіп сақшылары алдын алу жұмыстарына жеткілікті көңіл бөлмей отыр. Бүгін жергілікті әкімдікте ведомствоаралық кеңес өткізген қалалық прокуратура өкілдері осылай деді. Тақырыпты әріптесім Динара Жұмабекқызы тарқатады. Жыл басынан бері шахарда қылмыстың жалпы саны, соның ішінде қылмыстың ауыр түрлері бойынша көрсеткіш төмендеген, сондай-ақ ұрлық, тонау, бұзақылықта азайған. Алайда кісі өлтірумен қорқытып тартып алу дерегі артқан, жол көлік оқиғалары да көбейген. Прокуратура өкілдері қылмыстың өсуін мемлекеттік органдар арасында өзара іс-қимылдың жоқтығымен байланыстырып отыр. Қоғамдық орындар мен көшелерде қылмыстың жиілеп кеткені қадағалаушы орган өкілдерінің алаңдаушылығын туғызуда. Қылмыстық бұзушылықтар картасы ақпараттық жүйесінің мәліметтеріне сәйкес тонау, қорқытып алудың көпшілігі қала орталығында жасалған. Бұл жергілікті полиция қызметінің жұмысындағы кемшіліктің салдарынан орын алып отыр. Талдау көрсеткендей, бұл қылмыстардың өсуіне бірінші кезекте тиімсіз профилактика, жергілікті полиция қызметі, қалалық полиция басқармасы, Абай полиция бөлімі басшылығы тарапынан тиісті ведомстволық бақылау мен үйлестірудің болмауынан орын алды. Қала мектептерінде Алтайда әлімжеттік көрсетумен бөтеннің мүлкін қорқытып тартып алудың 18 жағдайы тіркелген. Прокуратура қызметкерлері осындай өрескел оқиғалардың орын алуына жол берген мектеп инспекторларының жұмысын сынға алды. Қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін жергілікті полиция қызметіне жұмыс форматын өзгертуді, жаяу патрульдеуді көбейтуді ұсынып, көшелерде тәртіп сақшыларының көп жүруі қажеттігіне назар аударды. Пробация қызметінің жұмысы да сынға ілікті. Прокурорлар сотталғандар арасындағы қылмыс 2 есеге жоқ өскенін айтып, қалада 9 адам өлтіру фактісінің 3-і бұған дейін істі болғандар қолымен жасалғанын жеткізді. Қылмыскерлер өздерінің жазасыздығын сезініп, құқық қорғау органдарының әлсіздігін пайдаланып, қоғамдық резонансты қылмыстарын ерекше батылдықпен жасауда. Кейбір қылмыстар полиция органдарының аумағында да орын алуда. Мысалы, 14 ақпан 2024 жылы түнгі сағат 10 шамасында Орал қаласы полиция басқармасына қарама-қарсы орналасқан үйде күдікті пышақпен жәбірленушіге дене жарақатын салып, аса ауыр қылмыс жасаған. Кеңесте қалалық полиция басқармасы мен пробация қызметінің басшылары есепті мерзім ішінде атқарылған жұмыстарға тоқталды. Қылмысты ашу көрсеткішінің төмендеуіне біріншіден жалпы тіркелген қылмыс санының азаюы себеп болып отыр. Өткен жарты жылдықта 1647 қылмыс тіркелген болса, биыл бұл көрсеткіш 1472-ні құрады. Тағы бір себеп бос орындардың көбеюі. Сотталғандар арасындағы қылмысқа қатысты айтар болсам, бұл тұрғыда есепке түзетулер енгізу үшін құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі департаментке бірнеше рет хат жолдадық. Өйткені тізімге қылмыс жасаған кезде бұрын қылмыстық жауапкершілікке тартылған, алайда соттылықтар жоқ немесе жазаны өтеу мерзімі аяқталған азаматтар да еніп кеткен. Ведомство аралық кеңесте қылмыстың алдын алу үшін құқық қорғау органдары мен жергілікті атқарушы органның бірлескен іс-қимылын жандандыруға қатысты өзге де мәселелер талқыланып, ұсыныс пікірлер ортаға салынды. Динара Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық, ақпарат.